Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Ерболат Нұрай. Мен Арыстан онлайн академиясының оқушысымын. ҰБТ да Арыстан онлайн академиясымен бірге дайындалып, жоғарғы нәтиже көрсетіп, өз алғыс хатымды алып, сіздерге сұхбат бергелі отырмын. Сіздерге берер кеңесім: осы Арыстан онлайн академиясын таңдаңыздар, өйткені бұл заманауи білім беретін ең мықты білім орталығы деп айтсам да болады. Мен бұл академияға бар жоғы 4 айда дайындалып шықтым. Наурыз айында келіп, маусым айына дейін түпкілікті бүкіл тақырыптарды қамтып, 131 балл алып, армандарыма жетуге жолда келе жатырмын. Сіздерге айтар кеңесім: болашақ 11 сыныптар, дайындықты ерте бастауларыңыз керек. Тіпті қазірден, 10 сыныптың жаз айларынан бастап талмай еңбек етіп оқысаңыздар, еш өкінбейсіздер, кейінірек жемісін көретін боласыздар.